Белсенді Дулат Тағаділдің өліміне қатысты қылмыстық іс тоқтатылды. Қоғамда дүрбелең тудырған даулы мәселеге Нұрсұлтан қаласының прокуратурасы нүкте қойды. Бұл іс қылмыстық заң бұзушылық болмаған себепті 25 мамырда тоқтатылыпты. Сот медициналық сарапшылар және жоғары білікті кардиологтардан тіпті белсендінің туыстары шақыртқан мамандардан құралған комиссия Ағаділдің ажалына өткір миокард инфаркты себеп болды деген тұжырым шығарған. Марқұмның денесінде қорлау белгілері анықталмапты. Бірқатар әлеуметтік мәселелер барысында өз ойын айтып, азаматтардың құқын қорғауда ұстанған белсенді 25 ақпанда уақытша тергеу изоляторында қайтыс болған еді. Артынша бірнеше аймақта белсенділер жиналып, Дулат Ағаділдің өз өлімімен өлгеніне күдіктенетіндерін мәлімдеген болатын. Марқұмның артында жұбайы мен 6 ұлы қалды.